ошо Сарыагаш каласында қазір халықпен сөйлесіп, осы жерде агитация жүргізіп отырмыз. Мен өзім жаңа мынау өзімнің буклеттерімді адамдарға таратып, өзім солармен сөйлесіп, енді адамдар өте жылы қабылдап жатыр. Үйретейін деп жатсыңдар ғой, сөйтіп айттым, ана көрсетіп берші, не оқытайын деп жатсыңдар. Всемирная организация жазған нұсқаулықтары, кітаптары бар, сол кітаптармен оқытамыз дейді. Көрсетіп берді кітап. Ана кітапты ашсам, жаңа оның ішіне енді біздің қазақшылығымызға, мұсылманшылығымызға сәйкес келмейтін нәрселер жазып тастапты. Бәле-бәтер, ЛГБТ жаңа соның бар. Мәселен, бұлай жазған, балаларға айтады, сендер дейді, ата-аналарыңыздың рұқсатсыз ауруханаға барып, өздерің жыныстарыңызды ауыстырсаңыз болады, сондай құқықтарың бар деп жазып кеткен. Содан кейін мен енді соған қарсы шығып, екі үлкен жиын өткіздім, біреуін Шымкент қаласында 500-дей адам жинап, халықты соның бәрін айтып, көрсетіп, екіншісін Астанада жинап, сөйтіп аяғында жаңағы спикер Нигматуллин деген болған бізде мәжілісте, сонымен жағасына ұстасқанға дейін барып, әйтеуір оладан кейін айтып, Киртановты шақырып, мына жерде онда үлкен жиын өткізіп, фракцияның жиыны, сол жерде талқылайық. Сол жерде талқылап, біз анау заңның нелерін алып тастадық бәрін. Тоқтатып тастадық. Содан кейін мынау 20-шы жылы өздеріңіз естеріңізде бар, мынау пандемиядан қанша адам қайтыс болды сол кезде. Біз санап көрсек, мынау бір шілде айында 36 мың біздің азамат қайтыс болды. Енді қырылып қалды ғой сол кезде. Оның алдында үкімет бізге парламентке келіп қаражат сұраған болады. Ауруханаларды дайындауымыз керек, дәрілерді сатып алуымыз керек деп 7 триллион теңге сұрады. Біз сол парламентте сұраған ақшасын бәрін бөліп бердік. Ал енді олар жаңа алдыда ол ақшаның бәрін талан-тараж болып ұрлаған. Содан кейін шілде айында ауруханалар дайын емес. Сонда мен бір депутат ол мәселені көтерген жоқ, сұраған жоқ. Енді оны теріп көрсеңіздер мына интернетте, Нұржан Антаев келсеңіздер шығады онда. Мен сол жерде жаңағы айттым, премьер-министр Мамин өкіметпен толық парламентке келіп халықтың алдында жауап берсін. Неге соншама қазақ қырылып қалды? Ана қаражаттың бәрі қыруар бөлген қайда кетті? Және кім сотталады? Премьер-министрден бастап, вице-премьерлер, министрлер бәрі сотталу керек деп осы мәселені көтерген болды. Бірақ енді сол мәселелерді бұлай тура айта бергеннен, өздеріңіз білесіздер ғой, тура сөйлесең туысқаныңа да жақпайсың деген. Сөйтіп, мені қысып, әйтеуір жан-жақтан қысып, сол парламенттен алып тастаған. Енді қазір өздеріңіз білесіздер, мына сайлау келе жатқан 19 наурыз өте ерекше сайлау. Бұл жерде бұрын біз тек қана партияларға беретінбіз ғой. Партияға жаңағы Нұр Отан бірдеме деп жаңағы дауыс тек қана партияға беретінбіз. Олар партиядан өздері тағайындап алатын адамдар. Халық сайламайды. Содан кейін сол ана үндеместер отырады ана жерде. Үндемей тек қана жаңағы қолын көтеріп, қандай заң болмасын, халыққа қарсы заң болмасын, бәріне жаңағы дауыс беріп отырады. Енді ол үндеместерді қазір қуып жіберетін уақыт келді. Олардың бәрін қуып жіберіп, халықтың дауысына жеткізетін, халықтың сөзін сөйлейтін сондай адамдарды сайлауымыз керек. Енді мынау қаңтар оқиғасынан кейін президент Тоқаев айтып отыр. Мына парламенттегі 30% депутаттарды халық өзі сайлавасын деп отыр. Өзі сайласын, ешкім араласпасын, әкімдер де араласпасын, халық өзіне ұнайтын адамдарды сайлавасын деп отыр. Ол біз үшін өте үлкен мүмкіншілік. Бірақ әкімдер бәрібір араласып жатыр. Олар неге араласады? Өйткені олар қазір мына біз сияқты, мына қасымда тұрған ағамыз сияқты адамдар баратын болса, олар шындықты айтады. Олар халықтың сөзін сөйлейді. Ал онда ана әкімнің жұмыс істеп жатқан жаңа шикіліктердің бәрі көрініп қалады. Сондықтан олар әрине қазір тырысады. Мынандай біз сияқты адамдарды ол жерге жібермеуге. Өздерінің жаңа баяғана үндеместерін қайтадан сол жерге шығарып алуға. Бірақ бәрі сіздердің қолдарыңызда, халықтың қолында. Ол әкімдердің қолында емес, басқа бір министрлердің қолында емес. Ол сіздердің 19 наурыз күні барып, мынау мен айтпай-ақ қояйын, маған ғана дауыс беріңіздер. Кім сізге ұнайды, кімді ойлайсыздар, мынау адам сол жерде сөйлей алады, мына адам қорықпайды, мына адам мәселелерді көтере алады, халықтың жағдайын ойлайды деген адамдарға барып дауыс беріңіздер.
үйде жатып қалмаңыздар ағайындар, ұйықтап қалмаңыздар. Өйткені әйтпесе тағы да 30 жыл күтеміз онан кейін жатып. Ағайындар, сөйтіп дауыс беріңіздер. Енді мына осы ең бастысы сол халықтың сол жаққа дауысын жеткізетін, сол жерде айта алатын, бұқып қалмайтын, қорқып қалмайтын адамдарды сайлауымыз керек. Мынау өте маңызды сайлау. Сондықтан сіздерді 19 күні күтеміз. Мына неге дауыс береді, Құдай қаласа. Енді ең бастысы сіздерді ұятқа қалдырмаймыз. Сұрақтарыңыз бар ма? Қойыңдар екеуіне де. Менде сұрақ бар еді. Мысалы біз қара халықпыз да, мысалы қарап отырсақ сайлауға береміз адамдарды. Бірақ сайлауымыз ол сондай гарантия бар ма, чтобы не қылуға да? Енді әр Қазір азамат мысалы біреуді сайлаймыз да, ол сайланбайды да басқа біреу. Былайша айтқанда сіздерде билік басты дейді ғой, ақша беріп ұтып алады. Мен айтайын. Кепілдік бар ма, біз чтобы сіздер былай істеп жатырмыз қазір. Мына осы округта 27-ші округта 5 аудан кіреді. Сол 5 ауданның ішінде бізде қазір айтайын жаңа 320 участок бар, сайлау участок. Мен қазір сол әр участокқа 2 бақылаушыдан қойып жатырмын. 2 бақылаушы. 700 адам жұмыс істейді сол күні. Әр жаңа участокқа 2 бақылаушы тұрады. Содан кейін мен ана күні сөйлесіп, осы 27-ші округқа ОБСЕ-нің бақылаушыларын алдырттым. Осында именно басқа округтарға барған жоқ, 27-ші округқа Сарыағашқа уже келіп түсті олар. Мына бірдеңе болып жатып, ана жерде бұрынғыдай жаңа нелерді салып жататын болса, біз оның бәрін айтып, соның бәрін шығарып, заңгерлеріміз бар. Одан кейін оның бәрін видеоға түсіріп, шығарып, өздеріңіз де бір нәрсені көріп жатсаңыздар, телефонға түсіріп алыңыздар. Ана ОБСЕ-ге, басқасына. Бұл жерде ең маңызды нәрсе, қазір президент Тоқаев айтып отыр, ана неге араласпаңдар деп отыр, осы сайлауға. Ана 30% халықтан сайланып, 29 депутат халық сайлайды. Соған айтып отыр, араласпаңдар оған. Бірақ осы жергілікті әкімшіліктер араласуы мүмкін да, әкімшіліктер, мектептер, білесіздер ғой жаңа. Біреу ақша беруі мүмкін. Біз де естіп жатырмыз ана бір кандидат қазір бар жерге барып ақша таратып жүр. Ондай болатын болса, әрине, біреулер анда неғылып қалуы мүмкін да жаңа. 5.000 теңге үшін, 10.000 теңге үшін өзінің балаларының болашағын сатып жүріп жатыр да. Ондайға барудың қажеті жоқ. Ертең депутат деген кім? Депутат деген сіздердің сол Астанада отырған елшілеріңіз ғой. Ана министрлер көбелеп тұрып жаңағы жұмыс жасататын да, осы жақтың мәселелері шешіледі. Сондықтан наблюдательдеріңіз болады, бақылаушыларыңыз болады. Егер аларыңызда біреуін бақылаушы болам десеңіздер, телефондарыңызды жазып алып, сіздерге не беріп қояйық. Сонда участокқа барып, өздеріңіз бақылаушы болып, соның бәрін қарап отырасыз. Осыны үлкен өзгерісті осыдан бастамасақ, мен кезінде депутат болдым. Бір өзім соғысып жүріп, қаншама жаңа ол жерде біраз шулатып, біраз заңдарды тоқтатып тастады. Бір өзім отырдым. Қалған жаңа 91 депутат тек қана мұны осылай отырады. Енді өздеріңіз қараңыздар, 29 ертең халықтан сайланған депутат болатын болса, ол төңкеріп жібереді, үлкен өзгерістер басталады. Үлкен күш болады. Содан кейін келесі жылдан бастап, 24 жылдан бастап, аудан әкімдерін сайлайтын болады. Халық сайлайтын болады өзі. Ол жерде де халық қалмау керек. Аналар қайтадан өздерінің адамдарын өткізе бермесін. Халықтан шыққан адамдарды сайлау керек. Сондықтан қазір біз бәріміз үшін үлкен мүмкіншілік туындап жатыр да осындай өзгерістерді бастады. Осы 19 наурызда бұл өте бәр халық үшін маңызды нәрсе болады. Сондықтан келіңіздер, дауыстарыңызды беріңіздер. Сөйтіп бірге осы өзгерістерді бастайық. Ал енді Құдай қаласа сайланып кететін болсақ, 3 ай сайын осында келем, сіздермен сөйлесем, қандай мәселелер бар, соның бәрін тізбектеп тұрып, бірге соларды шешуіне атсалысатын болады. Мен де бір сұрағым бар. Мына өзім мен Сарыағашта тұрамын, Курортта, Келес ауданында. Осы 13 жыл бол, 2011-де келген мен Ташкенттен, 3 баламмен, жесір. Әкімшілігіміз бар біздің Курортта, Мида деген. Сол кісі айтады, мысалы мен осы жерде қазір мына базар тұрмын, осы жерде Нұрлан аға, маған бір орын берген мына жерде. Күйеуі жоқ деп, осы жерде базарда сауда істеймін. Күнін көрсін, бала шағасын бассын деп, маған бір местаны берген. Отдельно өзіме. Бала шағасын, 3 бала шағасын басына. Қызым Сарыағашта оқиды, грантқа түскен, үлкенім. Ташкенттен алимент алмаймын. Әкімшілікке шығамын, балдардың көмегінің ақшасын деп, Курортқа, Умидаға. Жоқ дейді. Сен інім қолында тұрасың, саған жоқ дейді. Мен алимент алмасам, өкіметтен ақша алмасам, сонда мен ұрлық қылып жасауым керек па бұл жерде? Мен мына жерде күнбайға мені бүкілі біледі. Осы жерде алып сатып, картошка алып сатам мен. Мына Нұрлан аға мен осы жердегі ағаларымыз маған көмек орнында маған жай берген бір жай.
Мен сонда қақа баруым керек. Айспыны бермесе. Қазақтан азамат. Иә, Қазақстан азаматымын, осы курорттікімін. Оны ол мәселені мен білем. Мына жерде көп Жанынан беріп атқандай, қалтасынан әкімшілік қалтасынан беріп атқандай болады. Қалтасынан төлей ме әкімшілік осы? Сіз маған өкімет төлеп отыр ғой сол ақшаны. Өкіметтен бөлінген ақша дұрыс па? Неге берілмейді? біз бүйтейік, сіздің телефоныңызды жазып алайық. Біздің заңгерлер сізбен хабарласады да, жаңа соны егжей-тегжейін давайте не қылайық. Айспа алмасам, 3 бала шағама алмасам, неше? Міне 13 жыл болды менің келгеніме. Мен білем, мына Түркістан облысында, мына Датово жаңағы анау Жемқорлық. Мен сияқтылар қаншама әйелдер бар да бұл жерде. Даже кейбір әйелдерге былай істейді екен жаңа, кеше естіп жатырмыз. Кейбір әйелдерге айтады екен, саған АСП берілмейді деп. Бірақ басқа жағынан, ана жақтан сол жерде істеп жатқан адамдар ана АСП-ны өздері алып отырады екен. Ат жөнін жазып қой. Ондайды біз не қылатын болсақ, түрмеге отырғызамыз ол адамды. Бұл мәселені үлкен парламенттің дәрежесінде көтеруіміз керек та, осы жерді ел керек. Ол үшін біз сол жерге сайланып баруымыз керек. Сондықтан қолдаңыздар ертең. 19 наурызда айтылатын сайланатын болсақ, мен болсам да, ағам болсын да, осы жерге келіп сіздермен кездесіп, одан кейін сол мәселені не қыламыз. Қазір біздің заңгерлер жаңа сіздің мәселемен айналысады. Жоқ, осы сайлау болып жатқан кезде үйге келіп, қазір бала шағам мектептен звондап тұрды уже. Сайлау жақындап жатқан кезде уже маған сондай келеді. Не үшін ол? Басқа кезде неге іздемейді да? Вот именно осы жақындаған кезде. Кім іздеп жатыр? Мектептен алды осы курорт Сарыағаш Көктерек поселогы. Еш бала шағаңыз оқиды, сіздің күйеуіңіз жоқ қой сондай уже. Бүгін қазір звонок келді. Иә. Оны да алғаңыз ләзім болса. Мен сияқты жалғыз мен емеспін. Мен сияқты қаншама әйелдер бар мысалы. Иә, мұңса. Енді мен ұрлық қылмай, басқа нәрсе қылмай, күнімді көру үшін мен картошка мына кісіден алам, мына жерге сатам. Сатуым керек. Мен бала шаға бағуым керек. Айтып атқаныңа рахмет. Жоқ, не үшін бұл сол әкімшілік айтады, менің жағдайынан сен жағдайын жат. Неше рет шешем де жылады, шешем мен қолымда. Әкем, інім, бір 15 адам бір қазанда тамақ жейміз да, үйді әнеугін сүткіздім барып, уже дуалдар төгіліп атқан екен. Шамам жоқ мен үйде жасау, анандай қылуға, жаңа дейік, әдемілеп ремонт қылып алуға да. Мына жерде міне кешке дейін тұрам, қызым оқудан келеді, кешкі сағат 7-8-де қайтамыз курортқа. Күнде 2000 теңге, баруым 2000 теңге, келуім 2000 теңге. 3 пересадка қып барамын болса. Әкімдерге айттыңыз ба? Айтқанмен құлақ салмайды. Депутаттарға айттыңыз ба? Депутат емес, өзіміздің әкімшілікке айттық, өзіміздің әкімшілікке. Сіздер сияқты осы қарапайым халықта негізі бір арқа сүйер адам болу керек та. Парламентте Астанада отырып сіздердің сөздеріңізді сөйлейтін. Сондықтан ертең дауыс беріңіздер. Құдай қаласа сондай арқа сүйер болады. Мен енді анау партиядан бәрі жерде парламенттен шығып кеткен кезде, ана партияның өзіміз партия құрдық қой. Сол партияның атын ел тірегі деп қойдық. Не үшін? Сондай сіз сияқты осы қарапайым халыққа елдің тірегі болайық. Соларға мүмкінінше көмектесейік, атсалысайық. Өйткені мына басқа тыңдап отырған, сол халықты түсініп отырған мына жақта чиновниктер жоқ. Сондықтан осы неге қатысайық бәріміз. Соны сіздерден күтеміз. Құдай қаласа, ана жаққа баратын болсақ, біраз мәселелер шешілетін болады. Уже мына жақта жаңағы біз көріп отырмыз ғой, халық бірдің өзін есту үшін көшеге шығып жатыр, алаңға шығып жатыр, трассаны жауып жатыр. Көтеріліс болады. Негізі ондай емес. Мына жерде депутаттар отыру керек, сол мәселеде айқайлап, сол жерде төбелеп ана министрлердің, әкімдерді жұмыс жасату керек. Қазір тек қана өзімізді емес, келешек бала шағамызды ойлап жатырық қазір біз өзімізді емес уже. Біздің жасымыз уже 40-тан асты ма болды, уже ар жағымыз неше күндік бар. Просто бала шағамызды ойлаймыз біз. Балдарымыз уже 3 бала шағам бар менің де. Келешегін ойлау керек. Сол үшін 19 күні әрекет жасайық. Алла разы болсын. Айтқаныңызға рахмет. Өстіп тоқтамай тұрыңыз. Алла разы болсын. Ассалаумағалейкум. Қалайсыздар? Сайлауға келіп дауыс беріңіздер, қолдаңыздар. Ассалаумағалейкум. Қалайсыздар? Амансызсыздар ма? Сайлауда келіп дауыс беріңіз. Біржан Әлтаев деген азамат парламентте болған депутат. Дауыс беріңіз. Что верить?
Ассалаумағалейкум. Ассалаумағалейкум. Амансың ба? Жақсы болсаңыз. Сайлауға келіп қолдаңыздар. Иә, міндетті түрде. Деген азамат мен өзім екі министрлікте вице-министр болдым, ауыл шаруашылығы вице-министрі, еңбек вице-министрі. Неден түсіп депутат болдым, парламентке түсіп жатыр. Партиядан емес, халықтың атынан. Жақсы. Қолыңыз болсын. Программаның бәрін қолдаңыздар. Сәттілік. Саламатсыздар ма? Келе жатқан мейрамдарыңызбен зор денсаулық сіздерге. Рахмет. Мынаны ала салыңыздар. Мынаны ала қойыңыздар. Алым керек. Сайлауға келіп дауыс беріңіздер. Мына Нұржан Әлтаев деген азамат мен. Өзім жүріп, өзім таратып жүрмін. Иә, дұрыс, сондай болыңыз. Сайлауға келіп Адал болың қолдаңыздар. сайлағанда. Саламатсыздар. Сайлауға келіп дауыс беріңіздер, қолдаңыздар. Мына Нұржан Әлтаев деген азамат мен. Сайлауға келіңіз, дауыс беріңіз. Келе жатқан мейрамдарыңызбен денсаулықтарыңыз мықты болсын. Үйде бақытты болыңыздар. Ассалаумағалейкум. Қалайсыздар, аман есенсіздер ме? Сайлауда дауыс беріңіздер. Мына Нұржан Әлтаев деген азамат мен. Өзім екі министрлікте вице-министр болғам, одан кейін парламент мәжілісте депутат болдым. Енді интернеттен рахмет. Дауыс беріңіздер. Интернеттен терсеңіз Нұржан Әлтаев деп информацияның бәрі шығады. Рахмет. Әпке, саламатсыз ба? Келе жатқан мейрамдарыңызбен бақытты болыңыздар. Тек қана жақсылық болсын өздеріңізге. Күйеуіңіздер тыңдасаңыздар. Дауыс беріңіздер сайлауда. Нұржан Әлтаев деген азамат мен қазір мына парламент мәжілісінде сол жерде сайлауға түсіп жатырмын. Парламент мәжілісінде. Өзім екі министрлікте вице-министр болдым, ауыл шаруашылығы министрлігінде, одан кейін еңбек министрлігінде депутат болған парламентте. Қазір енді тағы да түсіп жатырмын. Егер мына жерде бағдарлама бәрі бар, өмірбаяным бәрі жазылған. Нұржан Әлтаев деп интернетте терсеңіз информацияның бәрі шығады. Дауыс беріңіз, дауыс беріңіз. Енді сіздің қызметіңізден тек жақсылық күткіміз келеді. Жаңағы болып жатқан неше түрлі жаман нәрселер болып жатыр ғой енді екі ай. Солардың барлығы шетке кетіп, Құдай қаласа. жаңағы бұрынғы не алған неде отырып, құры машина отырып жеп отырғанның керегі жоқ. Біздерге пайдаларыңыз тиетін болып, сондай болып алатын болса, өте жақсы. Көбісі әрине жаңағы шаршаған, мына сайлаулардан шаршаған, мына депутаттардан шаршаған, түк істемейтін, үндеместерден шаршаған. Соның барлығын айтып жатыр. Енді халық қиналып кеткен, біраз қиыншылықтар бар. Жұмыс орындары жоқ, адамдарға жаңа АСП-ні төлемейді, пенсияларын дұрыс төлемейді. Жастардың бәрі мына жұмыссыз қаңғып жүр, соның бәрін қазір халық айтып жатыр. Ол енді мына бізге айтылғаннан кейін ертең депутат болып баратын болсақ, сол мәселелердің бәрін шешуіміз керек, оның шешімін табуымыз керек. Біз үшін олардың айтқандардың бәрі аманат. Сондықтан қазір енді мынау әйелдер, қыздардың, біздің сіңлі әпкелеріміздің мейрамы келе жатыр. Соған барлық қыздарды, әйелдерді осы мейраммен құттықтап келе жатырмыз. Сөйтіп біздің жаңағы буклеттерді беріп, олармен сөйлесіп, бақыт тілеп, жақсы жылы лебіздерімізді айтып жатырмыз. Олар да өте жылы қабылдап жатыр бізді. Көбісі мені таниды екен осы жерде. Сондықтан мен ойлаймын, енді осы сайлауда біраз қолдау табамыз деп осы Сарыағаш ауданының тұрғындарына.